сіздер мен құрметті студенттер. Бүгінгі дәрістің тақырыбы электроника, оның ғылым, техника және ақпараттық технологиялар дамуындағы рөлі. Пәнге келетін болсақ, пән ол сымсыз байланыс технологиялары. Бүгінгі видео дәрісті жүргізетін Малғаждар Айгерім Ерланқызы. Видео дәрістің жетекшісі Құшалова Айгүл Амзиевна. Енді дәріс жоспарына келетін болсақ, біріншісі ол радиоэлектрониканың негізгі әдістері мен құрылғысы. Екіншісі бұл ПН ауысуындағы физикалық процестер. Және үшіншісі оптоэлектроника туралы жалпы мәліметтер. Төртіншісі компьютерлер бойынша жалпы мәліметтер. Бесіншісі компьютердің ақпараттық және программалық құралдары. Алтыншысы программалық қамтамасыз етудің қазіргі дамуы, тенденциялары. Жетіншісі операциялық жүйелер бойынша қысқаша мәліметтер. Яғни бұл жерде электронды есептеуіш машинаның жұмыс тәртібі. Сегізіншісі төңіректік есептеу желісінің бөліктері. Тоғызыншысы осе эталонды үлгісі және тележалғау жүйесі үшін оның маңыздылығы. Оныншы телевидениялық суреттердің құралуы. Электроника жалпы дәрісті бастайтын болсақ, бұл жерде басында электроника туралы қысқаша айтып кетеді. Яғни электроника бұл электрондар мен электромагниттік өрістердің әрекеттесуі және вакуум, газ разрядты және шала өткізгішті аспаптар мен құрылғылар туралы ғылым. Яғни электроника ғылымы вакуумда, жаңағы шала өткізгішті газда, сұйықта, осының барлығы денелердің, осының барлығын қарастыратын, яғни ғылым саласы болып табылады. Сондай-ақ олардың бір-бірімен жанасу шекарасындағы, бір-бірімен жанасу шекарасында байқалатын электрондық құбылыстарды қарастырады. Құбылыстарды зерттеуге және оларды қолдануға арналған саласы. Оның физикалық электроника және техникалық электроника деп аталатын басты екі саласы бар. Физикалық электроника ол жандағы электрондық және иондық құбылыстарды, электрондық және иондық приборларды, құрылғылар мен қондырғыларды құрастыру принципін электрондық және иондық приборлардың көмегімен электр энергиясын қабылдау, түрлендіру және беру принциптерін, электрондар мен иондар ағынының затқа әсер ету механизмін теориялық және тәжірибелік жолмен зерттейді. Техникалық, яғни бұл қолданылмалы электроника, электрондық және иондық приборларды, құрылғылар мен қондырғыларды ғылымда, өнеркәсіпте, байланыста, құрылыста, көлікте, тағы да басқа салаларда пайдаланудың теориясы мен практикасын қамтиды. Электроника пайда болмастан бұрын электр доғасы, газдағы солғын разряд, катод, сәулелері тағы да басқа ашылып, қыздыру шамы құрастырылды. Ғылым мен техниканың дербес саласы ретінде электроника тек 19-шы ғасырдың соңы мен 20-шы ғасырдың басында қалыптасты. Бұл кезеңде термоэлектрондық эмиссия, сондай-ақ бұл жерде фотоэлектрондық эмиссия құбылыстары ашылды. Электронды сәулелі түтік, вакуумдық диод, вакуумдық триод, кристалдық детектор жасалды. Радионның ойлап табылуы электрониканың одан әрі дамуына шешуші ықпал етті. Электрониканы адамның іс-әрекетінің әр алуан саласында пайдалану нәтижесінде ой еңбегі мен дене еңбегінің өнімділігін күрт арттыруға, өндірістің экономикалық көрсеткішін жақсартуға, басқа тәсілдермен орындалмайтын кейбір мәселелерді шешуге мүмкіндік берді. Техникалық электроника, радиоэлектроника, өнеркәсіптік электроника, көліктік электроника, медициналық електроника, геологиялық електроника, ядролық электроника және тағы да басқа жеке салаларға бөлінеді. Ал техникалық электрониканың құрылғылар мен жүйелері ақпараттық электроника, яғни оған атқарушы тетікті, технологиялық процесс пен биологиялық нысанды басқару, өлшеу, қадағалау мақсатына қажетті ақпаратты қабылдау, жинақтау,
өндеу, сақтау, беру мәселелеріне арналады. Ал екіншісі бұл энергетикалық электроника. Оған электр энергиясын өндіру, түрлендіру және беруге арналады. Және технологиялық электроника бұл үшіншісі түрі, яғни ол материалдарды, не бұйымдарды, механикалық, термиялық, тағы да басқа өндеу мақсатында затқа электромагниттік өрістің не бөлшектер ағынының тікелей әсер етуіне арналады. Осылай олар үш класқа жыратылады. Радиотехника ұғымы, радиожиіліктік, электромагнитті тербелістер мен толқындарды қолдану және түрлендіру негізінде ақпарат тарату және түрлендірумен байланысты ғылым мен техника салаларынан тұрады. Радиоэлектроника, радиотехника, электроника және микроэлектроника салалармен тығыз байланысты. Радиоэлектроника, яғни біріншісі бұл 6 терагерцке дейінгі жиіліктер, диапазонындағы электромагниттік тербелістер және радиотолқындар, радиотолқындар туралы оларды қоздыру, күшейту, тарату және қабылдау әдістері туралы ғылым саласы. Екіншісі бұл аталған тербелістер мен толқындарды радиобайланыста, радиохабарды таратуда, теледидарда, радиолокацияда, сонымен қатар радионавигацияда және тағы да басқа салаларда қолдануды жүзеге асыру жөніндегі, яғни бұл техника саласы. Радиотехника ғылым саласы ретінде тербелісті қоздыру, күшейту, тарату, қабылдау, антенна технологиясы, радиотолқынның түрлі ортада таралуы, бөгелуге орнатқыштық теориясы, сигналды, яғни бұған дыбыс, бейне, және тағы да басқа түрлі деректерді жазу және жаңғырту сияқты көптеген салаларға бөлінеді. Радио ауқымдағы электромагниттік тербелістер мен толқындар және олардың генерациясы, күшейтілуі, сәулеленуі, қабылдануы және пайдалануы туралы ғылым. Ақпаратты таратуда радио ауқымдағы электромагниттік тербелістер, сонымен қатар радио ауқымдағы хабарларды тарату, толқындарды қолдануды іске асыратын техника саласы. Радиотехника 3 герцтан 3000 гигагерцқа дейінгі жиілікмен электромагниттік тербелістер туралы, оларды күшеюі, сәуле шығару және қабылдау тәсілдері туралы ғылым саласы болып табылады. Және де бұл радионавигация, радиолокация, теледидар, радиохабар тарату, радиобайланыста хабарлама тарату үшін тербелістер мен толқындардың қолдануын іске асыратын техника саласы. Радиотехникалық тәсілдер мен құралдар, автоматика, медицина, есептеу техника салаларында да қолданылады. Микроэлектроника бұл интегралды дайындау негізінде өте ықшам орындалған электронды функционалды тораптар, блоктар және бөлек құрылғылардың жасалуымен байланысты электроника бөлімі. Қазіргі уақытта радиоэлектроника микроэлектроника саласында пайдалану бойынша көзқарасынан қарастырылады. Көзінен тұтынушыға хабар беруді таратуға арналған техникалық және программалық құралдардың қосындысы байланыс жүйесі деп аталады. Таратуда ақпарат, хабар, сигнал, ал қабылдауда сигнал, хабар, ақпарат болып табылады. Радиоэлектрониканың негізгі тәсілдері мен құрылғылары радиотасымалдау және радиоқабылдауыш құрылғылардың құрылғылық сұлбалар мәселесінде зерттеледі. Оптоэлектрондық құрылғыларды жарық сәулесі таралатын оптикалық каналға ақпаратты жеткізу үшін пайдаланады. Жарықты пайдалану көбінесе ақпаратты адамға жеткізу үшін, электр тізбектерінің гальваникалық шешілуін қамтамасыз ету үшін, біздің қоршаған табиғаттағы әртүрлі физикалық процестерді бағалау үшін қажет. Негізгі оптоэлектрондық құрылғылар болып, мыналарды жатқызуға болады. Яғни оларға фоторезисторлар, фотодиодтар, фототранзисторлар, жарық диоды, оптрондар,
жатады. Енді біріншісі фоторезисторларға келетін болсақ, фоторезисторлар деп жарық ағынының әсерінен өзгеретін электрлік кедергісі бар жартылай өткізгішті құрылғы. Фоторезисторлардың жұмыс істеу принципі ішкі фотоэффект құбылысын пайдалануға негізделген. Оның мәнісі мынада: жарық энергиясының әсерінен жартылай өткізгіште қосымша заряд тасушылар, электрондар мен кемтіктер пайда болады. Яғни, жартылай өткізгіштің фотоөткізгіштік деп аталатын қосымша өткізгіштік пайда болады. Фоторезисторларды дайындау үшін күкіртті және селенді кадмий мен болаттың қоспаларын пайдаланады. Күкіртті кадмийден жасалған фоторезисторлар спектрдің көрінетін бөлігінде максимум сезімталдыққа ие. Басқа фоторезисторлар көбінесе инфрақызыл сәулелерге сезімтал. Фоторезисторлардың эксплуатациялық мүмкіндіктерін анықтайтын негізгі параметрлер, яғни олар біріншісі жарықты алып тастағанда 30 секундқа кейін жұмыс кернеуін қосқанда фоторезисторлар тізбекінен ағып өтетін қараңғылық тоғы, яғни екіншісі қараңғылық кедергі, ол 20 градус Цельсийдағы фоторезисторлардың кедергісі, үшіншісі жарық тоғы 200 жарықтық пен жұмыс кернеу қосылғандағы тоқ, сонымен фототок. Бұл тұрақталған жарық және қараңғылық тоқтарының мәндер арасындағы айырмашылығы. Сонымен қатар шекті сезімталдық, бұл фототоктың жұмыс кернеуі қосылған фоторезисторға түскен жарық тоғының мәнінің туындысына қатынасы. Бастапқы сезімталдық, бұл фоторезисторлардың шулы тоғынан 2 есе артық фототоқтың пайда болуын тудыратын минималды жарық тоғы. Жұмыс кернеуі ұзақ эксплуатацияларға фоторезисторлардың ақауынсыз болатын фоторезисторлыға берілетін кернеу. Сонымен қатар ақырғысы бұл 20 градус Цельсийдағы температурадағы қоршаған ортада анықталатын жылулық ақауынсыз болатын фоторезисторда таралатын мүмкіндік. Яғни мүмкін болатын қуатты мәні. Фоторезисторлардың басты артықшылығы жоғары шекті интегралды сезімталдығы. Фоторезисторларды кейде күшейткішсіз қолдануға мүмкіндік беретін жоғары сезімталдық және кішкентай өлшемдері оның кейін қолдануына мүмкіндік береді. Олар фотобақылау жүйесі мен фотоэлектронды автоматикада, сонымен қатар оптикалық байланыс жүйесінде инфрақызыл жарықтануды анықтау, радиоастрономиялық және басқа да жүйелердегі қабылдауыштарды кірісінде сезімтал элементтер ретінде қолданылады. Фоторезисторлардың негізгі кемшіліктері болып мыналар табылады. Бір типті фоторезисторлардың сипаттамаларының көп мөлшерде шашырауына келетін инерционды және температураның қатты әсер етуі. Фотодиод жарық сәулесін электр сигналына айналдыруды қамтамасыз етеді. Жартылай өткізгіштің ПН өтпесінің екі жағын жарықтандырғанда негізгі заряд тасымалдаушыларының, яғни генерациясы жүреді. Осының нәтижесінде теріс зарядтар N облысында, ал 10 зарядты құрылғының П облысында жинақталады. Электр қозғауыш күшінің мәніне байланысты нәтижесінде ПН өтпесінің потенциалдық биіктігі азаятын электр қозғауыш күші фотоэлектр қозғауыш күші деп аталады. Фотоэлектр қозғауыш күші ПН өтпесін сәулелендіретін жарық ағынынан тәуелді. Бірақ оның максималды мәні байланыс потенциалдар айырымынан асып түсе алмайды. Фотодиодтың вольтамперлік сипаттамасын бейнеленуі кәдімгі диодтың сипаттамасын бейнелеуіне ұқсас, бірақ кері тоқ оның жарықтануына тәуелді. Жобамен сипаттаманың топтамаларының түрі, яғни келесі суретте көрсетілген, бос жүріс режимінде тізбекте тоқ болмайды, және кернеу құрылғының жарықтануына тәуелді, яғни бұл келесі өрнек көрсетіледі. Фотодиодтың қысқаша тұйықталуы кезінде диод арқылы өтетін тоқ фототоққа тең. Яғни жүктеме тізбегіндегі тоқ жарық ағынымен құрылғының интегралды сезімталдығымен анықталады және ол жүктеменің R кедергісіне байланысты емес. Фотодиодтардың басты сипаттамасы болып сәулелену ағынын тіркелген толқын ұзындығына қатынас бірлігінде анықталатын құрылғының интегралды сезімталдығынан тәуелділікті көрсететін оның спектрлі сипаттамасы болып табылады.
кремнийден жасалған құрылғылардың максималды сезімталдығы 0,6 микрометрдің арасындағы толқын ұзындықтарының облысында орналасқан. Ал германиден жасалған, яғни ал германиден жасалған ол 0,5-тен 10 микрометр арасында болады. Сәулеленуден тек жартылай өткізгіштің тыйым салынған аумағының энергиясына сәйкес келетін тар жиілік диапазонында ғана мүмкін болады. Жеткілікті интенсивтіліктегі сәулеленуді алу үшін өтпе арқылы өтетін ауқымды тоқ тығыздығы болуы керек. Осыған байланысты жарық диодын жұмыс тоғы, яғни 5-тен 100 ампер аралығында болады. Құрылғыларды дайындауда әртүрлі кремний, және галлий, арсенит қоспалары пайдаланылады. Әртүрлі типті жарық диодтары толқын ұзындығы 0,45-тен 0,92 микрометрға дейінгі сәулелену диапазонын алады. Жарық диодының пайдалы әсер коэффициенті әдетте 5% пайыздан, яғни аспайды. Кен диапазонындағы жарық түсуінің жарқырауы тура тоққа пропорционалды. Жарық диодының шартты белгіленуі келесі суретте көрсетілген. Жарық диодының негізгі параметрлері болып, ол, яғни жарық түсуінің түсі, толқын ұзындығы, жарық күші, номиналды тура тоқ, максималды тура кернеу. Аптрон деп корпусындағы сәуле көзі, таратушы орта және сәуле қабылдаушы орналасқан құрылғыны айтады. Аптронның мұндай құбылысы тізбектің гальваникалық бөлінуін қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Жарық көзі мен қабылдаушының оптикалық байланысының есебінен кіріс электрлік сигнал, шығыс электрлік сигналға айналдырылады. Әртүрлі қолданыстағы схемаларда аптрондар көбінесе жиі байланыссыз кілт ретінде ғана қолданылады. Аптрондар стандартты интегралды микросхемаларда дайындалады. Оларды жарық қабылдауыш ретінде фотодиодтар, фототранзисторлар және фототиристорлар пайдаланылады. Әртүрлі аптрондарды шартты белгіленуі келесі суретте бейнеленген. Диодты аптрондар өте тез әсер етуші болуы мүмкін. Аптрондағы фотодиодтың қараңғылық кедергісі 100-ден 1000 миллиом шамасына дейін жетеді. Ал жарықтанған фотодиодтардың кедергісі, яғни 100-1000 омды құрайды. Транзисторлы аптрондар диодтан сезімталдырақ, бірақ баяу әсер етушілікке ие болады. Олардың максималды қосылу жиілігі 100 килогерцтан аспайды. Қосылу күйінде фототранзисторларда қалдық кернеу бірнеше ондаған милливольттан аспайды. Тиристорлы аптрондар күшті құрылғылар болып табылады. Олар жарық диодын тоғы шамамен 100 миллиампер кезінде 10 амперден асатын тоқтарды коммутациялауға қабілетті. Тиристордың 10 микросекундтан кем қосылу уақытын қамтамасыз етеді. Терморезисторлар немесе термосезімтал кедергілер деп қасиеттері температурадан тәуелді болатын материалдардан, яғни материалдардан немесе жартылай өткізгіштерден деп айтып кетуге болады. Осылардан дайындалатын кедергілерді айтады. Термокедергілердің температураның өзгеруіне сезімталдығы, яғни кедергінің өзгеруіне, өсу температурасының бірлігіне қатынасымен анықталатын электрокедергінің температуралық коэффициентімен сипатталады. Металл және жартылай өткізгішті термокедергілердің сипаттамалары әрқилы, сондықтан да жеке қарастырулары керек. Металл термокедергілер таза металдан дайындалады. Олар мысалы мыс, темір, никель және платина болуы мүмкін. Таза металдардың кедергілердің өзгеруі ол 10 градус Цельсийдан, яғни 3,7-ден 6,5 пайызды құрайды. Яғни бұл шамамен алғанда 3,7-ден 6,5, яғни 10-3 дәрежесіндегі арасындағы электр кедергінің температуралық коэффициентіне сәйкес келеді. Таза металдардың кедергілері температураны арттырғанда монотонды ұлғаяды, және де бұл тәуелділік тұрақтылығымен ерекшеленеді. Металға қоспаларды қосқаннан сипаттаманың монотондылығы мен тұрақтылығы бұзылады, және электрокедергінің температуралық коэффициенті азаяды. Метал термокедергілер 120 градус Цельсийдан
500 градус Цельсийден төмен температураларды өлшеу үшін қолданылады. Кедергінің температурадан тәуелділігі шамамен 100-200 градус Цельсий температураға дейінгі сызықтық заңға бағынады. Содан әртүрлі материалдар үшін сызықтықтан әртүрлі ауытқиды. Мыс үшін, яғни 50 градус Цельсийден, яғни температурасы 150 градус Цельсийға дейінгі аралықта кедергінің температурадан тәуелділігі шамамен келесі түрде, яғни анықталады. Жиі термистрлар деп аталатын жартылай өткізгішті термокедергілер металл қышқылдардан, оларға мысалы мыс, никель, кабальт, магний, титан, уран және тағы да басқа қышқылдарды, және де осы металдардың сульфиттері, нитриттері мен карбиттерінен дайындалады. Ұнтақ түріндегі қышқылдар тығыздалады, немесе күйдіріледі. Кейде оларға ұсақталған мыс қосылады. Мұндай жартылай өткізгіштердің шекті кедергілері олардың құрылымына байланысты. Бірақ әрқашан металл кедергісінен артық және металдың шекті кедергісі 10-ның, яғни 10 немесе 10-нан 12 есе артуы мүмкін. Жартылай өткізгіштің кедергісі металдарға қарағанда температураны өсіргенде ұлғаюы мүмкін, яғни олар электрокедергінің теріс температуралық коэффициентіне ие. Жартылай өткізгіштің ауқымды класы үшін кедергілер мен температура арасындағы тәуелділік мына формуламен өрнектеледі. Жартылай өткізгішті термокедергілердің температуралық коэффициенті, яғни келесі мынаған тең, және де нәтижесінде температураның ұлғаюымен кемейді. Жартылай өткізгішті термокедергілердің температураның өзгеруіне сезімталдығы металдарға қарағанда аса жоғары. Жартылай өткізгішті термокедергілер 20 градус Цельсий температурада 100-ден 10-нан 100 мыңдаған омға дейін кедергіге ие болады. Олар 100 градус Цельсийден 400 градус Цельсийден төмен және жоғары температурада жұмыс істеуі мүмкін. Термобулар немесе термоэлектрлік қайта құрушы термобу тізбегінде пайда болатын термоэлектрлік эффекті де жұмыс істейді. Екі әртүрлі өткізгіштердің қосылуындағы бір және екі нүктелеріндегі температуралардың айырмашылығы кезінде бұл термобу тізбегінде термоэлектр қозғаушы күші пайда болады. Өткізгіштердің қосылуы, яғни бірінші нүктесі термобудың жұмыс соңы деп аталады, ал екіншісі және екінші нүктелері ол бос соңы. Термобудың тізбегіндегі термоэлектр қозғаушы күші міндетті түрде жұмыс соңының температурасымен анықталу үшін термобудағы бос соңының температурасын бірдей және өзгерусіз қалдыру керек. Қазіргі заманғы физикада термотоқтың немесе термоэлектр қозғаушы күшінің пайда болуы әртүрлі металдар, электронның әртүрлі жұмыс шығуына ие болумен түсіндіріледі. Сондықтан да екі әртүрлі металдың жанасуы кезінде байланыс кернеуінің айырмасы пайда болады. Сонымен қатар өткізгіш сондарының температураларының айырмасы кезінде оларда сондарында потенциалдар айырмен, яғни тудыратын электрондық диффузиясы пайда болады. Осылайша көрсетілген екі фактор байланыс кернеуінің айырмасы және электрондардың диффузиясы нәтижесінде термоэлектродтардың табиғаты мен термоэлектрлік қайта құрушы балқымасының температураларының айырмасының мәнінен тәуелді тізбектің термоэлектр қозғаушы күші нәтижелі қосындысы болып табылады. Термоэлектродтардың материалдарына келесідей міндеттер қойылады. Яғни біріншісі, бір мәнді және шамамен термоэлектр қозғаушы күшінің температурадан сызықтық тәуелділігіне жақын. Екіншісі, жоғары температураларды өлшеу мақсатымен ыстыққа шыдамдылық және механикалық төзімділігі. Үшіншісі, химиялық инерттілік. Төртіншісі, градиировкасыз жұмыс балқымасын қалпына келтіру, сонымен қатар оның сүңгу тереңдігін өзгерте алу үшін өткізгіш материалының ұзындық бойынша термоэлектрлік біртектілігі. Материалдардың термоэлектрлік қасиеті бойынша өзара айырбастаушылық алу мақсатымен дайындалу технологиясы. Алтыншысы, термоэлектрлік қасиеттерінің тұрақтылығы және қайта өнделуі. Бос сондарының температураларының тұрақтандыруын ыңғайландыру үшін термобуларды кейде бос сондарының мүмкін болатын диапазонында, әдетте олар 0-ден 100 градус Цельсийге дейін. Негізінде
негізгі термобу мен термоэлектрлік ұқсастық шартын қанағаттандыратын және не сәйкес термоэлектрлік материалдардан не электродтан арзанырақ болатын арнайы таңдалған материалдан дайындалған ұзартылған сымдар деп аталатын сымдар арқылы ұзартылады. Басқаша айтқанда, ұзартылатын сымдар көрсетілген температура интервалында тура негізгі термобудағыдай термоэлектр қозғаушы күшінің температурадан тәуелділігіне ие болуы керек. Термобулардың негізгі кемшілігі ауқымды инерттілік, яғни бұл қарапайым арматурада жылулық инерциясының көрсеткіші бірнеше минутты құрайды. Қазіргі уақытта жылулық инерциясының көрсеткіші 5 секундтан аспайтын аз инерционды термобулардың құрылысы белгілі. Интеграцияның және микропроцессорлық технологиялардың жоғары дәрежесіндегі микросұлбалардың пайда болуы, яғни бұл электр сигналдарды өндеу мүмкіндіктерін кеңейтті. Микропроцессорлар арасында нақты уақыт кезінде сигналдарды аз шығынмен өндеу мүмкін болады. Кристалдардың арасында қосылусы санының азаюына байланысты микропроцессорлық технологиялардың жоғары дәрежесіндегі құрылғыларға қарағанда және үлкен интеграция дәрежесі бар микросұлбалардағы құрылғылардан гөрі тез әрекеттеседі. Тұтыну қуаты аз және үлкен сенімділігі бар. Микропроцессорлық техника қоғамның компьютерлендіру бағдарламасының негізі болып табылады. 1971 жылы бірінші микропроцессор шығарылды. Микропроцессорлық техникасында үш негізгі даму бағыттылық қалыптастырылды. Микропроцессорлық аспаптардың интеграция дәрежесі бойынша айырады, яғни біріншісі бұл кіші 10 вентильден аз, орташасы 10-нан 100 вентильге дейін, үлкені 100-ден бірнеше мың вентильдерге дейін, және ақырғысы соңғысы бұл аса үлкен 10 мыңдық вентильдер. Қазіргі электроника аса зор интеграция дәрежесін ойдағыда егеруде. Микрожүйе әрбір есептеу жүйе сияқты екі компоненттен тұрады – басты ақпараттық және программалық құралдарынан. Компьютердің архитектурасы, негізгі бөліктердің жалпы конфигурациясы, олардың негізгі мүмкіндіктері, сипаттамалары және өзара байланысы. Микрожүйеде орталандыратын процессор ретінде микропроцессор болады. Бұл микропроцессор командаларды дешифрандалады және жүйеде барлық әрекеттерді басқарып арифметикалық және логикалық операцияларды орындайды. Төңіректік есептеу желісі мекемелер, жоғары оқу орындар, банк, офистердің ішіндегі шағын орын алатын деректерді өндеуінің бөлінген жүйесі болып табылады. Төңіректік есептеу желілері ақпараттық, программалық, ақпараттық, жалпы жүйелік қорлардың ұжыммен қолдануына бағытталған ақпаратты тарату және өндеу құралдардың белгілі территориясында өзара қатысты және таратылған жүйе. Төңіректік есептеу желілерін жалғау жүйе деп санауға болады. Бұл жүйе бір ғимарат немесе бір территорияда қосылған абоненттік жүйелерге қысқа уақытта пайдалануға берілген. Бір немесе бірнеше жоғары жылдамдығы хабар тарату арналар болып табылады. Кабельдер таратқыш орталары, жұмыстық станциялар, автоматтандырылған жұмыс орны. Яғни желі интерфейсінің платасы бұл жерге желілік адаптерлер, желілік серверлерді төңіректік есептеу желілерінің негізгі бөліктері болып табылады. Төңіректік есептеу желілерінде жеке компьютерлер, жұмыс станциялары болып табылады. Желінің серверлері бұл ақпараттық программалық жүйелер. Сервер ретінде күшті жеке компьютерлер, кіші электронды есептеуіш машина немесе үлкен электронды есептеуіш машина қолданылады. Төңіректік есептеу желілерінде желілік қорларды басқаратын бірнеше серверлер болады. Жұмыс станциялары мен серверлер жалғаулық желісінің кабелімен желілік адаптерлар арқылы қосылады. Олар негізгі қызметтері жеке компьютерлерден жеке компьютерлерге деректерді таратуды қабылдауын ұйымдастыру. Хабарды қабылдау, тарату жылдамдығын келісу, деректер пакетін жасау, қатарлас тізбектес түрлендіру, сонымен қатар деректерді кодалау немесе декодалау, таратудың дұрыстығын тексеру, желісінің керекті абонентімен қосу және деректерді айырбастау, және де төңіректік есептеу желілерінде келесі желілік жабдықтар пайдаланылады. Оларға біз трансиверлер, яғни қабылдау таратқыштар және қайталағыштар, репитерлер,
яғни бұл жерге шиналық типологиясы бар, төңіректік есептеу желілеріндегі сегменттерді қосу үшін концентраторларды, төңіректік желілерді бір тұтас жинау үшін, яғни көпірлер, маршрутизаторлар мен жаңағы жалғауыштарды, модемдер, сонымен қатар модуляторларды немесе демодуляторларды, анализаторлардың желі жұмысын сапасын бақылауына арналған желілік тестерлер, кабельдерді тексеру үшін және жүйедегі ақаулықтарды іздеу үшін арналған төңіректік есептеу желілеріндегі кабельдік тарату ортасы ретінде айналмалы жұп, коаксиалды кабель және оптикалық талшықты кабель пайдаланылады. Қазіргі төңіректік есептеу желілеріндегі таратушы орталарда титілік байланыс әдісі болып табылады. Ақпарат деп қабылдаушыға келіп түсетін түрлі мәліметтерді айтады. Ақпараттың нақтырақ анықтамасы келесідей. Яғни ақпарат бұл тарату, үлестіру, түрлендіру, сақтау немесе тікелей қолдану объектісі болып табылатын мәлімет. Арға қарай бізді тек ақпараттың тарату объектісі болып есептелетін мәселелер ғана қызықтыратын болады. Яғни бұл хабарлама дегеніміз ақпараттың берілу формасы. Бұл бір мәлімет әртүрлі формада берілуі мүмкін. Мысалы, шабуыл басталғанда туралы мәлімет телефон немесе телеграф арқылы таратылуы мүмкін, немесе үш жасыл зымыран арқылы. Яғни бірінші жағдайда бізде ақпарат үздіксіз күйде, яғни үздіксіз хабарлама. Бұл хабарлама үздіксіз хабарлама кезінен жіберілген деп есептейік. Екінші және үшінші жағдайда ақпарат дискретті күйде, яғни дискретті хабарлама. Бұл хабарлама дискретті хабарлама көзінен жіберілген. Дискреттік және үздіксіз көздердің негізгі айырмашылығы келесі, яғни дискретті хабарлама көзінен таратылған көпшілік хабарламалардың шегі бар. Сондықтан уақыттың соңғы бөлігіндегі дискретті кездегі символдар саны да шектеулі. Осыны айта тұра, яғни сөйлесу кезіндегі уақыттың соңғы бөлігінің өзінде өлшенген дыбыстық қысымның немесе телефон желісіндегі кернеудің мүмкін болатын мәндерінің саны шексіз. Дискретті хабарлама көзінің мінездемелері, яғни хабарлама таратылатын хабарламалар алфавитімен сипатталатын дискретті хабарлама көзінен келіп түседі. Алфавит ол белгілі бір хабарлама көзінен барлық мүмкін хабарламалар, яғни жиынтығы. Ал сигналдар дегеніміз бұл байланыс арнасы арқылы тарату үшін қолданылатын хабарлама формасы. Яғни кез келген байланыс жүйесі хабарламаның емес сигналдың таралуын қамтамасыз етеді. Сондықтан хабарлама көзінен келіп түсетін хабарлама алдын ала берілген байланыс жүйесінде таратушы болып саналады. Сигналдың белгілі бір түріне, яғни электрлік болсын, оптикалық оған келтірілуі керек. Сигналдың төрт түрін ажыратады, яғни үздіксіз уақытты, үздіксіз дискретті уақытты, үздіксіз уақытты, үздіксіз дискретті уақытты, үздіксіз, үздіксіз уақытты дискретті және дискретті уақытты дискретті. Үздіксіз уақытты, үздіксіз сигналдарды қысқартылған үздіксіз, яғни аналогтық сигналдар деп атайды. Олар бірінші суретте көрсетілгенде, яғни бұл жерде мүмкін болатын мәндердің үздіксіз жиынынан кез келген, яғни мәндерді қабылдай отырып, еріктен моменттерге өзгере алады. Мұндай сигналдарға синусоида жатады. Екінші түрі бұл дискретті уақытты үздіксіз сигналдар, бұл келесі суретте көрсетілген, бұл ерікті мәндерді қабылдай алады, бірақ тек белгілі алдын ала берілген. Яғни Т1, Т2, Т3 моменттерінде ғана бұл өзгере алады. Яғни үшінші түрі үздіксіз уақытты дискреттік сигналдар бұлай ерекшеленеді. Олар ерікті моменттерде өзгере алады, бірақ олардың шамалары тек рұқсат етілген дискреттік мәндерді ғана қабылдайды. Бұл келесі суретте бейнеленген. Сонымен төртінші түрі дискреттік уақытты дискреттік сигналдар. Яғни бұл жерде дискретті уақыт моменттерінде тек рұқсат етілген дискреттік мәндерді ғана қабылдай алады. Сигналдың параметрін білдіретін күйдің белгіленетін мәні мәнді позиция деп аталады. Ол кезде сигналдың мәнді позициясы ауысатын момент мәнді момент деп аталады. Сигналдың екі көршілес мәнді моменттері арасындағы уақыт интервалы мәнді интервал деп аталады. Бұл келесі суретте бейнеленген. Деректердің изохронды және анизохронды сигналдарын ажыратады. Олардың элементтерінің бірлік ұзақтығы болуы мүмкін. Элементтерді изохронды сигналдар деп атайды. Элементтердің кез келген ұзақтығы бірақ кем емес, яғни минимум интервал уақыты болатын сигналдарды анизохронды деп атайды.
дискретті хабарламалардың тарату жүйесі хабарламалар ағының хабар көзінен алушыға таратуды жүзеге асыратын техникалық құралдар кешені. Сонымен бірге хабарларды алушы дискретті хабарларды тарату жүйелеріне таратудың дұрыстығы, дискретті хабарламаларды тарату жүйесінің жұмыс істеу сенімділігі және хабарларды жеткізу уақыты бойынша талаптар қояды. Дискретті хабарларды тарату жүйелерінің негізгі құрауыштарына, яғни бұл келесі суретте көрсетілгенде хабар көзі, дискретті хабарларды тарату арнасы, хабарды алушы жатады. Хабар көзі адам немесе құрылғы, электронды есептеуіш машина, датчиктер, олар хабар ансамблінен деректер хабарын таңдайды және оны кейіннен тарату үшін қалыптастырады. Хабарды алушы адам немесе құрылғы, электронды есептеуіш машина, басу құрылғысы. Олар үшін деректер тағайындалған. Хабарлама көзімен қабылдаушы хабарламаны сигналға түрлендірушімен қоса дискретті хабарларды тарату құрылымдық жүйесі құрамына кірмейді. Хабарлама көзінің кодалаушы хабарлама көзінен келіп түсетін хабарламада көп жағдайда артықтылық болады. Бұл бізге алдын ала белгілі статистикалық байланыста біле тұра хабарламаның бір бөлігін жібермей қабылдауда қалпына келтіре салу мүмкіндігін береді. Артықтылық берілген уақыт аралығында аз хабарлама жіберіледі де, дискретті хабарлама тарату арнасы тиімді пайдалануын, яғни пайдалануына соны әкеп соғады. Бұл жағдайда жою дискретті хабарларды тарату құрылымдық жүйесіндегі хабарлама көзінің кодалаушына жүктелген. Арна кодалаушы, яғни бұл жерде тарату дәлдігін ұлғайту мақсатында артық кодтау қолданылады. Бұл қабылдағы жағынан қателіктерді тауып, тіпті түзетуге мүмкіндік береді. Кодтау кезінде бастапқы кодты комбинацияны басқа артықтылығы бар комбинацияға түрлендіреді. Қабылдағыш жақта кері түрлендіру жүреді, яғни декодалау. Соның нәтижесінде бастапқы комбинацияны қайта аламыз. Көбіне арнаның кодалаушы мен декодалаушын қателіктерден қорғаушы, яғни қорғауыш құрылғы деп атайды. Сигналдардың түрлендіргіш құрылғы. Яғни арнаның кодалаушы мен декодалаушын үздіксіз арнамен үйлестіру үшін тарату мен қабылдау жақтарында сигналды түрлендіргіш құрылғылар қолданылады. Жекелеген жағдайда бұл модулятор мен демодулятор, хабарлар мен сигналдар, тасымалдаушы параметрлерді ұсыну түріне байланысты хабарлар реттілігі дискреттік арнаға немесе деректерді беру арнасына түседі. Дискреттік арна байланыс арнасы мен сигналды түрлендіру құрылғыларының жиынтығын білдіреді. Сигналды түрлендіру құрылғыларында деректер сигналы оны электр байланысының арнасы бойынша беру үшін, яғни қажетті түрге келтіріледі. Және дискреттік сигналдар параметрлерін байланыс сигналдарының сипаттамаларын келістіру қамтамасыз етіледі. Онда сондай-ақ кері түрлендіру қамтамасыз етіледі. Бұл кезде алыстатылған сигналды түрлендіру құрылғылардан түскен сигнал бастапқы түрге келтіріледі. Дискреттік арна мен қателерден қорғау құрылғыларының жиынтығы деректерді тарату арнасын білдіреді. Қателерден қорғау құрылғысы бөгеуілдердің әсерінен пайда болатын деректер сигналындағы қателер санын азайту үшін тағайындалған. Деректерді тарату трактісі бұл деректерді тарату резервтелген арналары мен хабарлардың сенімді жеткізілуін қамтамасыз ететін топты құрылғылардың жиынтығы. Хабарлардың дискреттік хабарларды тарату арнасы бойынша өту процесі бірқатар тізбекті кезеңдерден тұрады. Яғни жөнелтуші хабарларды аяқталған түрі бар деректерді, жеделхаттар және тағы да басқалар жерде өңдейді. Хабарлар элементтері, яғни бұл жерде әріптер, тамбалар, цифрлар, қателерден қорғау, құрылғыларға белгілі ережелер бойынша қалыптастырылған екілік сигналдардың, яғни кодталған артық кодпен реттілігіне түрлендіріледі.
Бұл тізбектілік сигналды түрлендіру құрылғылар көмегімен манипуляцияланған сигналдар тізбектілігіне түрленеді. Оларда белгілі функцияға сәйкес сигналды тасымалдаушы параметрлердің өзгерісі жүзеге асырылған. Байланыс арнасында электр сигналдардың әр түрлі сыртқы әсерлерге, яғни бөгеулдерге ұшырап, таратқышқтан қабылдағышқа таралады. Қабылдағыш сигнал мен бөгеулдер қоспасының таратылғанға максимум сәйкес келетін дискретті хабарларға оңтайлы түрлендіруін қамтамасыз етеді. Сонымен бірге сигналдарды түрлендіру бойынша бірқатар тізбекті операциялар орындалады. Яғни сүзгілеу, күшейту, демодуляция және дискреттік тізбектілікті декодтау. Қабылданған хабар алушыға алдын ала белгілі емес оқиғаның құбылыстың немесе фактының нақты іске асырылуы туралы мәліметтер жиынтығын білдіреді. Әртүрлі типті деректердің яғни ақырғы жабдығының деректерді тарату аппаратурасымен бірлескен жұмысын қамтамасыз ету мақсатымен олардың арасындағы қосылыс стандартталады. Олар бойынша өзара әрекеттесу тізбектері мен алгоритмдердің тізбесі түйіз, яғни интерфейстің атауын алады. Дискретті хабарларды тарату кез келген, яғни екі жүйесі, яғни олардың ортақ сондай-ақ жаңағы пайдалануға, яғни процедуралардың ережелерінің жиынтығы, яғни бар болған кезде деректермен олар бір-бірімен яғни алмаса алады. Екі корреспондент, яғни құрылғылар, программалар, адамдарды жатқызуға болады. Және таратылған деректердің пішімімен, яғни семантикасы бойынша келісімдер, яғни арасындағы деректер алмасуын ережелерінің жиынтығы, олар хаттама, яғни хаттама ол деп аталады. Бұл басқару хаттамаларының үш негізгі тобын атап көрсетуге болады, яғни тарату, тасымалдау және өндеу. Яғни хаттамалар тораптардың хабарларды тарату қабілетін іске асырып, жүйенің жойылған бөліктері арасындағы яғни әрекет етеді. Тұтас алғанда дискретті хабарларды тарату жүйелері берілген дұрыстықпен және талап етілген жылдам әрекетпен белгілі байланыс арналары бойынша хабарлардың берілген көлемдерін таратуды қамтамасыз ету керек. Берілген міндет оны шешудің мүмкін болатын жолдарының жиынына, яғни жол береді, сондықтан тиімділіктің таңдалған критерийлары, белгілі шектеулер және оңтайландыру шарттары кезінде берілген жұмыс шарттары үшін жүйені құрудың оңтайлы нұсқасын таңдау мүмкін болады. Дискретті хабарларды тарату жүйесін оңтайландыру міндетін оның жеке ішкі жүйелерінің оңтайландыру міндетімен жиі ауыстырылады. Яғни бөліктері бойынша оңтайландыру жүргізеді, сонымен қатар таратудың берілген тәсілдері үшін қабылдаудың оңтайлы әдістерінің теориясы әзірленген. Осы екі амалдың дискретті хабарларды тарату жүйелерін оңтайландыруға үйлесуі оңтайлы жүйелерді жобалау мен әзірлеу міндеттерін аса негізделген және кешенді түрде шешуге мүмкіндік береді. Дискретті хабарламалар тарату желілері хабарламаны қалыпты көрсеткіштермен белгіленген мекен бойынша жеткізуді қамтамасыз ету керек. Түрлі желі көрсеткіштеріне қойылатын талаптар таратылатын ақпараттың қандай мақсатта және қандай жүйеде қолданылуына байланысты әлде қайда өзгеше болуы мүмкін. Маңызды көрсеткіштердің бірі болып хабарламаны жеткізу уақыты есептеледі. Яғни хабарламаның ақырғы пункттегі енгізумен келесі бір қабылдау аяқталғанға дейінгі уақыт. Жоспарлы немесе статистикалық хабарлама тарату кезінде жеткізу уақыты минутпен, сағатпен және тіпті тәулікпен есептелуі мүмкін. Телеграммалардың көпшілігін жеткізу уақыты ондаған минуттан, ондаған сағатқа жетеді. Адам мен электронды есептеуіш машина арасындағы диалог кезінде 2 секунд бөгеулге жол берілмейді. Бұл электронды есептеуіш машинада ғылыми немесе құрастыру жұмыстары кезінде адам үздіксіз ойлануына және ол өзінің қысқа уақытты
уақытты жадысында жауапты сақтайтына байланысты. Сондықтан бұл жауап жедел түрде берілуі керек. Хабарламаның жету уақыты процестің өту уақытына сәйкес жүретін жылдам өтетін процесті басқару жүйелеріне бұдан да қатан талаптар қойылады. Мұнда хабарлама жету уақыты секунд бөлігімен есептеледі. Белгілі көлемдегі хабарламаның коммутацияланбайтын желілерде жеткізу уақыты арна бойынша таралудың шынайы жылдамдығымен есептелсе, ал коммутацияланатын желілерде бұл көрсеткіш хабарламаның коммутация тораптарына жетуінен тәуелді болады. Дискретті хабарламалар тарату жылдамдығына қойылатын талаптар, таралатын ақпарат көлемі мен таратудың рауалы мерзімдері мөлшерінен шығады. Телеграфты ақпараттардың жұмыс жасау уақыты секундына бірнеше ондаған бит. Телеграфтың стандартталған жылдамдықтарының бірі, яғни 50 бит секундына, яғни оператордың пернетақтада жұмыс жасау уақытына келеді. 400, яғни минутта ол жоғары санатта операторлар, яғни 600 минутқа дейінгі жылдамдықпен жұмыс жасай алады. Ал жекелеген уақыт моменттерінде ол 800 минутқа дейін жетеді. Бұл 100 бит, яғни секунд телеграфтың жылдамдығына сәйкес келеді. Мәліметтерді тарату үшін келесі жылдамдықтары ұсынған, яғни 50, 200, 300, 600, 1200, 2400, 4800, 9600 және 48000 бит секундына дейін. Дейтұра, яғни 200-300 бит секунд жылдамдықтары адамның баспа текстінің мазмұнын қабылдай алуына байланысты. Тез оқу немесе оның қарап шығу кезінде одан да үлкен жылдамдықтар алынуы мүмкін. Текстік және графикалық ақпаратты дисплейге шығару кезінде шамамен 2400 бит секунд жылдамдығын қолданады. Коммутацияланатын желілерде тарату дәлдігі дәлдікті арттыру тәсіліне қоса коммутация тораптарына үлестіру түріне де байланысты. Хабарламаны берілген мекенге тарату дәлдігіне қойылатын талаптар хабарламаны мекенге емес жіберу ықтималдылығы мен хабарламаның желіде жоғалып қалу ықтималдылығына байланысты қойылады. Бұл екі көрсеткіш те белгілі бір көлемде хабарламаны коммутация тораптарына үлестіру жүйесіне байланысты. Дискретті хабарламалар тарату желілеріне, басқа да байланыс желілеріне тәрізді беріктілік, өмір сүргіштік, экономикалық тиімділік, ары қарай даму қабілеті сияқты талаптар да қойылады. Беріктілік дегеніміз бұл желінің ұзақ уақыт барлық жоғарыда көрсетілген, яғни сипаттамаларды берілген шекте сақтай отырып жұмыс жасай алу қабілеті. Өмір сүргіштік дегеніміз бұл желінің байланыс арналары мен коммутация тораптары. Істеген, яғни шыққан күннің өзінде де ол көпшілік абоненттерге хабарлама тарату алу қабілетін жоғалтпауы. Желінің экономикалық тиімділігі дегеніміз оның құру мен желінің абоненттердің талаптар орындай алу кезегіндегі эксплуатацияға кететін шығын көлемінің барынша азайтуын айтамыз. Ары қарай даму қабілетіне қойылатын талаптар бұл дискретті хабарламалар, тарату желілері арқылы таралатын хабарлама саны өсуімен анықталады. Коммутацияланатын желілердің беріктілік, өмір сүргіштік, экономикалық тиімділік сияқты көрсеткіштері көбінесе желіде қабылданған коммутация тораптарына, яғни хабарламаның үлестіру жүйесіне байланысты. Коаксиаль кабель теориясын 1934 жылы Шелкунов, яғни әзірледі және жариялады. Коаксиаль кабельдің теңсіздігі мынада. Симметриялық кабельдерге қарама-қарсылықта берілетін жиіліктер спектрінің кеңеюімен тізбектердің бөгеуілден қорғалғандығы нашарламай жақсарады. Жиіліктің өсуімен бөгеуілден қорғалғандықтың ұлғаюын арқасында коаксиаль жұптар бойынша симметриялық жұптарға қарағанда сөйлесулердің ондаған және жүздеген есе көп санын беруге мүмкін болады. Коаксиаль кабельдің тағайындалуы және құрылымы. Яғни бұл жерде коаксиаль кабель жақын араға дейінгі кабельдің ең көп таралған типі болған. Бұл екі себеппен түсіндірілген, яғни біріншісі ол салыстырмалы түрде қымбат емес, жеңіл, икемді және қолдануда ыңғайлы болған. Ал екіншіден коаксиаль кабельдің кеңінен танымалдылығы оның орнатылуда қауіпсіз және қарапайым екендігі әкеледі. Коаксиаль кабель бөгеуілге аса тұрақты, онда сигналдың өшуі, орамды жұп тағыға қарағанда аз болады. Өшу бұл сигнал шаманың оның кабель бойымен қозғалуы кезінде азаюы. Коаксиаль кабельдердің екі типі бар. Жіңішке коаксиаль кабель,
қалың коаксиаль кабель. Жіңішке коаксиаль кабель ол диаметрі 0,5 сантиметрге жуық, немесе 0,25 дюймге жуық. Икемді кабель ол қолданғанда қарапайым және желінің кез келген типі үшін жарамды. Компьютерлердің желілік адаптерлік тақталарына тікелей қосылады. Қалың коаксиаль кабель оның диаметрі 1 сантиметрге жуық, яғни 0,5 дюймге жуық. Салыстырмалы қатты кабель, кейде оны стандарттық, яғни Ethernet деп атайды. Өйткені Ethernet-те танымал желілік сәулетте қолданылатын кабельдің бірінші типі болған. Тәртіп бойынша кабель неғұрлым қалың болса, онымен жұмыс істеу соғұрлым күрделі болады. Жіңішке кабель икемді, орнатылуда қарапайым және салыстырмалы түрде қымбат емес. Әсіресе егер құбырлар немесе науарлар бойымен кабель салу керек болса, бұл өте елеулі кемшілік болады. Қалың кабель жұқа кабельден қымбат, сонымен бірге ол сигналдарды үлкен ара қашықтықтарға береді. Жарық жолдарының тарихын Джон Тиндальдан, яғни бастау қабылданған 1966 жылы американдық ғалымдар байланыс мақсаттары үшін жарық жолдарын пайдалануды, олардың бойымен жарық сәулесін беруді ұсынды. Оның көзі лазер немесе жарық шығарушы диод, яғни жарық диоды, жартылай өткізгішті аспаптар болуы мүмкін. Олар арқылы электр тоғы өткен кезде тар бағытталған оптикалық сәуле шығаруды генерациялайды. Оптикалық талшықтар жиынтығы байланыс кабелін құрайды, оны кейде талшықты оптикалық деп атайды. Оптикалық және электрлік кабелде ортақ зат көп. Қапталған шыны талшықтар, оқшауланған тоқты өткізу, тасымалдарының қызметіне ұқсас. Жарықты әкелуші талсымдар қызметін орындайды. Екеуі де кабель өзекшесіне бұралады. Электр кабельдеріндегі сияқты оптикалық кабельдердегі талсымдар саны бірнеше мыңдағанға дейін жетуі мүмкін. Оптикалық кабельдердің артықшылығы олардың бастысы көп есе кенетілген. Берілетін жиіліктер спектрдің арасында аса елеулі жоғары өткізу қабілеті. Ақпаратты берудің үлкен жылдамдығы, ең аз ұшу коэффициенті. Бұл желілерде регенераторларды сиректеу орнатуға мүмкіндік береді. Оптикалық кабельдер конструкциясында тапшы мыс толығымен немесе толығымен дерлік болмайды. Оптикалық кабельдердің кемшіліктері, яғни бұған жарық жолдарының және осыдан оптикалық кабельдердің осал жері механикалық қасиеттері болып табылады. Шыны талшықтары микрожарық, яғни шақтануына күшті ұшырайды. Бұл соңында талшықтардың үзілуіне әкеліп соғуы мүмкін. Шыны талшықтары жан жақтан қысуға төзімді емес. Кабельдерді жасау, төсеу және жинақтау процесіндегі әр текті механикалық әрекеттер кезінде талшықтардың көптеген микро желістері пайда болады, олардың өшу коэффициентін ұлғаюына әкеледі. Осы теріс құбылыстар әсіресе төмен температуралар кезінде күшті айқындалады. Қазіргі уақытта оптикалық талшық ақпараттарды беру үшін ең жетілген физикалық орта. Сондай-ақ ақпараттың үлкен ағындардың елеулі ара қашықтықтарға беру үшін ең перспективалы орта болып саналады. Бұлай деп есептеуге болатын негіздемелер оптикалық толқын жолдарына тән. Бірқатар ерекшеліктерден шығады. Оптикалық талшықтың маңызды қасиеті ұзақ мерзімділік. Яғни талшықтың өмір сүру уақыты, яғни олардың белгілі шамадан өз қасиеттерін сақтау 25 жылдан аса. Бұл талшықты оптикалық кабель бір рет салуға және қажеттілігіне қарай қабылдағыштар мен таратқыштарды аса жылдам әрекет ететіндерге ауыстыру жолымен арнаның өткізу қабілетін өсуіне мүмкіндік береді. Бірақ талшықтардың оптикалық технологиялардың кейбір кемшіліктері де бар. Яғни бұған байланыс желісін құрған кезде электр сигналдарын жарыққа және жарықты электр сигналдарына түрлендіретін сенімділігі жоғары активті элементтер талап етіледі. Сондықтан олардың байланысты оптикалық желілерін осы құрауыштарының өндірісі өте қымбат тұрады. Басқа кемшілігі де осылардан тұрады. Яғни оптикалық талшықтарды жинақтау үшін
прецессиялык, ал сондуктан да кымбат технологиялык жабдык талап этиледи. Осынын салдарынан оптикалык кабелдин апаты кезинде калпына келтирүүгө жумсалатын шыгындар, ягъни мыс кабелдер менен жумуш иштөөгө караганда жогору. Байланыстын талшыкты оптикалык желилерин колдануу артыкчылыктарынын маңыздылыгы соңшалыкты оптикалык талшыктын аталган кемчиликтерине карамастан бул байланыш желилери акпараттарды берүү үчүн уакыт өткөн сайын кеңинен колдонулууда.